Шоуданы, бірлігі жыр асқан бірлік ауыл тұрғындары көп ұлтты ұлт өкілдерінен құралған. Жалпы халық саны 3518 адам. 718 тату-тәтті отбасыдан құралған ауыл өкіргінде 2209 қазақ, 529 орыс, 638 күрт, 21 украиндер және тағы да басқа ұлт өкілдерінен тұрады. Бұл туралы ауылдық округ әкімі баспасөз брифингінде баяндады. Ауылдың тұрмыс тіршілігіне тоқталсақ, орталық саябаққа орындықтар орнатылып, жарықтандырылған. Кіші саябақтың іші абаттандырылып, фонтан орнатылған. Осы жұмыстар бойынша игерілген қаржы бағасы 16 миллион 341 мың теңгені құраған. Сонымен қатар биылғы 2024 жылы бюджет есебінен көшелерді жөндеуге 184 миллион 900 мың теңге бөлінген. 6 мың километр шақырым жол осы жылы асфальттандырылған. Сондай-ақ жол құрылыс жұмыстары қайтадан жаңғыруда. Биылғы 2024 жылғы жылы атқарылып жатқан жұмыстарға келетін бюджет есебіне көшелерді жөндеуге 184 миллион 905 мың теңге бөлінген. Оның ішінде Жібек жолы көшесі 2 шақырым 400 метр, Сейфуллин көшесі 750 метр, Шерхан Мұртаза көшесі 160 метр, Мұқағали Мақатаев көшесі 240 метр, Күлтөбе 300 метр, Бауыржан Момышұлы көшесі 378 метр, Жамбыл Жабаев көшесі 220 метр, Абай Құнанбаев көшесі 436 метр, нөмір бірінші бұрылыс 580 метр, нөмір екінші бұрылыс 635 метр, барлығы 6 километр 94 метр жол осы жылы асфальттандырылды. Қазіргі таңда жол құрылыс жұмыстары басталып кетті. Округте білім сапасы да денсаулық мәселесі де назардан тыс қалмады. Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы 2015 жылы соғылған жаңа мектепте 675 білім алушы, 66 мұғалім, 41 кіші қызметкер адал жұмыс атқарады. Сондай-ақ 2017 жылы салынған бірлік дәрігерлік амбулаториясында жұмысшылар саны 11, оның ішінде 2 аға дәрігер, 5 мейірбике және де тағы басқа қызметкерлер бар. Сонымен қатар ауыл округінде өлкетану және туризм орталығы, қазынаға толы кітапхана, ауылдық клуб, ауылдық мешіт, пошта, қазтелеком станциясы, бірлік станциясы орналасқан. Нұржамал Үкібай, Әлімжан Ақпаев, Шет-Шет Ньюс.